Ассалаумағалейкум, құрметті әріптестер және YouTube желісінің оқырмандары. Мына кезекті видео MS Excel'ге байланысты екінші сабағымды бастап отырмын. Сіздерде яғни Excel'де мәліметтерді енгізу, деректерді енгізу және оны түрлендіру әрекеті бар. Бізде көп жағдайда тегі аты әкесінің аты, яғни ұяшықтар 3 ұяшықта жайғасады. Яғни Абдуали, Аружан, Бағлан қызы деген сияқты А, В, С бағандарында орналасады. Енді соны Е бағандағы жолға түсіруім керек. Яғни біріктіріп мына үлгіде жасауым керек. Мысалы, егер де мен мына әрекеттерді біріктіру әрекеті жүрмейді, сіздерге объединить дейтін болсам, мендегі яғни сізге мына ескерту береді дағына, бұл жерде Абдуали ғана қалады. Көріп тұрғандарыңыз, Аружан өшіп кетті. Көріп тұрсыздар ғой. Енді бұл әрекеттен бізде ештеңе шықпайды екен. Так, Аружан. Енді қараңыздар, мен мына сөйлемдерді бұлай жазу, ол өте үлкен уақыт алады. Абдуали, Аружан, Бағлан қызы. Енді әрбір мәліметті осылай жеке жазып отыру, ол өте үлкен уақытта алады екен. Менде мыңдаған адам болуы мүмкін. Немесе жаңағыда жүздеген адам болуы мүмкін. Жай ғана 10 адамның өзі осылай біріктіріп жазу, ол өте үлкен уақытта алады екен. Енді осыны тез әрі жылдам орындау алгоритмін көрсетейін. Мына сіздерге көрсетіліп тұрғандай формуланы алдын ала түсіріп қойдым. Мына формула осы әрекеттерді жүзеге асырады екен. Яғни көріп тұрғандарыңыздай мына тексті өшіремін. Бізде Excel'де теңдік арқылы жүргізіледі екен формула енгізу. Так, теңдік батырмасын чертем. Өздеріңізде көріп тұрғандай А2 ұяшығында Абдулла деп тұр, Абдуали деп тұр. Так, Абдуали деп тұр. Енді мен мына формуланы жүйеге енгізем. Так, белгішен қоям, тырнақша қоям. Тырнақшамен аралық, ол екі сөйлемнің аралығындағы ашықтық, яғни соны білдіреді екен. Егер де мен арасын ашпай қосып жазатын болсам, яғни Абдуали, Аружан екеуі бірігіп қалады, яғни бір сөйлем болып қалады. Так, Аружан деген таңдаймын. Ары қарай не істеймін? Келесі бетке мына формуланы қоямын. Яғни Бағлан қызы деген таңдауым керек. Enter батырмасын бассам, автоматты түрде Абдуали, Аружан, Бағлан қызы деп шықты. Енді мен сіздерге айтайын, мына тырнақшаны аралықты мен біріктіріп қойсам, не болады дедім? Сөйлемдер бірігіп қалады дедім, Абдуали, Аружан көріп тұрсыздар ғой, Бағлан қызы бөлек тұр. Яғни белгіленген формуланы біз көбейтуімізге болады екен. Яғни мына жердегі кеткен қателікті қайта өңдейміз. Аралықты бір чертеміз, Enter батырмасын басамыз. Абдуали, Аружан аралық сөйлем ашылды. Енді сол оң жақ төменгі бұрышына апарсаңыздар, андай плюс таңбаша шығады екен. Плюс таңбашаны мышканың сол жақ батырмасын басып тұрып төмен қарай тартатын болсаңыздар, мына жүйедегі барлық фамилия аты жөндері бір ұяшыққа түседі екен. Жалпы сіздерге берілген ақпарат осы. Мына жүйедегі формуланы сақтап алыңыздар және өз пайдаларыңызға жаратыңыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.